кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында ұлттық қордан бөлінген 200 миллиард теңгенің басым бөлігі игерілді. Бұл туралы даму қорының өкілдері баспасөз туры барысында хабарлады. Осы қаржының арқасында еліміздегі мыңға жуық кәсіпкер нақты қолдауға ие болып, бизнесін одан әрі дамытуға мүмкіндік алды. Жаңғақтың алуан түрін өңдеп, отандық нарыққа шығаратын мына кәсіпорынға бизнестің жол картасы арқылы 60 миллион теңге бөлінді. Даму қоры серіктестікке банк алдында кепілдік көмек берді. Сондай-ақ 14% мөлшерлеменің тең жартысын қордың өзі төлейді. Осы ақшаға кішігірім зауыттың иелері Түркия елінен жаңа құрылғы сатып алып, сағатына 200 келі жаңғақ қуыра бастады. Кейін оны заманауи жабдық арқылы қаптап, сауда орталықтарына жібереді. Ручная фасовка фасует 1 тонну. Жұмысшылар күніне тек 1 тонна жаңғақты орай алады. Ал тауарымызға деген сұраныс артқандықтан өнім көлемінде көбейтуге тура келді. Жаңа техника пайда болғаннан кейін біз тапсырысқа сай күніне 2-3 тонна дайын өнім шығара алатын болдық. Ал мына өндірістік цех бизнестің жол картасы арқылы өнім сапасын еуропалық стандартқа сәйкестендіруге мүмкіндік алды. Гуанчжоу қаласынан әкелінген техника арқылы шығарылатын өнім көлемі 10 есе артты. Яғни қазір зауытта күн сайын 2-2,5 шаршы метр ауа өткізгіш өндіріледі. 9 жыл бұрын ашылған кәсіпорын тауарлары елорда нарығын толық қамтуға жеткілікті. Және де елімізде мұндай ауа өткізгіштердің теңдесі жоқ. Бұның ерекшелігі біздің воздуховод дайын уже шиналармен бірге шығады. Бұрында мысалға біз бұлардың бәрі қолмен жалғайтын болсақ, көп қолдың еңбек күші кететін болған. Қазір біз бұның бәрін жаңағы осы линия автоматты түрде шығарады. Бұл бағдарлама іске қосылғаннан кейін Астанада өз ісін ашқан 122 адамға төмен пайыздық несие немесе ішінара кепілдік бұйырды. Айта кетсек, даму қоры бөлетін қаражатқа қол жеткізу үшін бизнес иелері қатаң іріктеуден өтті. Әр жобаның халыққа жаңағы пайдалылығы және де оның экономика басым салаларына сәйкес келу керек. Қазіргі таңда ең басты қолдау құралдары бұл бізде пайыздық мөлшерімен субсидиялау, ішінара кепілдік беру және қорландыру. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 2013 жылдан бері астаналық 400 жобаға қолдау көрсетілді. Ол субсидиялардың жалпы сомасы 8,29 миллиард теңгені құрады. Дариға Ташенова, Аят Дүйсенбаев, Бейбіт Ымбаев, 24 KZ Астанадан.